Қай жерің ауырса, жаның сол жерде дейді қазақ. Бел ауруы, бас ауруы, тіс ауруының қасында шыны керек түк демес. Бүгін дәл қазір осы тіс аурудың түрлерін, жолдарын, шешімін көрсететін боламыз. Эфирде Шипа, сіздермен біргемен Ахмет Аманхан. Шырайыл Шымкент қаласында жаһандық жетістіктердің озық үлгілерімен жарақтандырылған шаруашылық жүргізу құқығындағы қалалық стоматологиялық емхана мемлекеттік коммуналды кәсіпорны Шымкент қаласы және Түркістан облысы тұрғындарына стоматологиялық көмек көрсетіп келе жатқанына 40 жылдан асты. 1980 жылы алғаш рет Шымкент қалалық балалар стоматологиялық емханасының негізі қаланған. Бұрынғы Шымкент облысы денсаулық сақтау бөлімінің бұйрықтарымен қалалық балалар бірлестіктерінің құрамындағы стоматология бөлімшелері біріктіріліп, жеке емхана болып ашылған. Емханада терапия, хирургия, ортодонтия саласы бойынша қызмет көрсету ұйымдастырылған. 2007 жылы Оңтүстік Қазақстан облысы әкімдігінің қаулысымен емхана облыстық тіс емдеу емханасы болып өзгертілген. Сол себепті тегін медициналық көмек көрсету шеңберінде сапалы қызмет көрсету үшін емхананың қызмет көрсету мүмкіндігін арттыруға көзделген іс-шаралар белгіленіп, жүзеге асырылып жатады. Ондағы стоматологиялық көмек екіге бөлінеді. Бірінші жоспарлы стоматологиялық көмек және шұғыл стоматологиялық көмек болып. Жоспарлы стоматологиялық көмекке 18 жасқа дейінгі балалар және жүкті әйелдер жатады. Олар жоспарлы түрде тістерін емдетуге құқылы. Денсаулық сақтау саласында жүргізіліп жатқан реформаға сәйкес міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізілген. Осы жүйе талаптарына сай стоматологиялық көмек көрсету сапасын арттыру мақсатында емханада іс-шаралар жүзеге асырылды. МЭМС пакеті арқылы стоматологиялық қызмет түрлерін тегін алатын топтар мыналар. Олар бірінші 18 жасқа дейінгі балалар, жүкті әйелдер, одан кейін күміс алқа, алтын алқа марапатын алған азаматшалар, одан кейін зейнеткер жасындағы азаматтар, бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедектер және әлеуметтік АСП деп аталады, соны алатын азаматтар тегін көмек ала алады стоматологиялық және бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедек баланы жастай күтіп соларға қарап отқан азаматтар ала алады. Кезек күттірусіз баратын нәрсе стоматологиялық көмек негізі. Стоматологиялық көмек, бірақ енді бұрынғымен салыстырғанда бұрын тек қана екі ақ топқа берілетін, жүкті әйелдер менен 18 жасқа дейінгі балаларға. Қазіргі таңда бұл кеңейіп, бұл жерге мүгедектер кіргізілді. Үш категорияға да бірінші, екінші топ мүгедектер. Сосын кейін зейнеткерлер кірді. Және мынау көпбалалы аналар, алтын алқа, күміс алқа иелері и атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасылар бар ғой. Солардың барлығына Қазақстанның кез келген жерінде екі түрлі қызмет көрсетеді: жедел стоматологиялық қызмет и жоспарлы стоматологиялық қызметтің кейбір түрлері. Біздің өңірдегі стоматологияның өзін алатын болсақ, 100 стоматология болса, бізде соның 95% бізбенен қосымша қызмет беруші ретінде біздің базамызға тіркелген. Өйткені жаңа науқас оларға барған кезде емханамен келісімшарт жасап та керек емес. Сіз барасыз, ол бізде тіркелген стоматология болса, қа қызмет беруші ретінде сіздің иініңіз жеткілікті, жеке куәлігіңіз бересіз, ол иінді салған кезде сіз қай Қазақстанда, қай жерде емханада тіркелген болсаңыз, сол жерге автоматты түрде счет барады, есеп. И ол сізге аударады. А оның бір-біріне басқа облыстарда төленбей қалуын, басқа болдырмау жолын қамтамасыз ету, ол біздің міндетіміз. Бірінші науқас келеді, ауыз қуысын тексереміз, бірінші санация істейміз, жаңағы деснасы, тісі емделген ба, бірінші санация істеп барып, одан кейін барып, егер баланың ауызы дайын болса, брекет қоямыз. Брекетті бірінші протравка, бірінші чистка істейміз, тазалаймыз, одан кейін протравка жағамыз, одан кейін бонд, клейн жағып, пломбировщик өзінің арнайы материалы бар, сонымен жабыстырамыз. Жалпы брекет қоюдың құны қанша? Содан бастайықшы сұрақта. Брекет қоюдың құны, бізде брекеттің түрлері көп. Металлический брекет 58-400 теңгеден қойылады. Ай сайынғы келетін ақы тегін болады бізде, біткенге дейін.
түсінікті. Мысалға, брекеттің қанша түрлері бар, қандай жағдайларда қойылады? Брекеттің түрлері көп, металлический, керамический, сафирный түрлері көп. Енді әр науқастың тісінің қисықтығына қарай, ол брекетті де түрлерін таңдауға болады. Металлық брекетті, енді көп адам киіп жүр, ал сафир керамика түрлері олар жаңа эстетика әдемілік үшін қойылады. Көрінбей тұрады, адам аузында білінбейді. Бәрінің бірақ жұмысы қисық тістерді туралау. Және де бізде пластинкалар қойылады. Пластинкалар ол 7-8 жастан бастап қойылады. Пластинка дегеніміз ол келіп шешіліп келетін аппарат. Егер балансы қисық болса, ол 7 қойылу керек. Тісі қисық болса, ал прикус қисық болса, тістемі, яғни прикус деген тістемі қисық болса, тістесуі баланы кішкентай кезден бастап көрсетіп қою керек. Алдын ала алмаса, ол жақ қисайып кетсе, кейінірек уже қалпына келтіру өте қиын жағдайға түседі. Сол үшін бірінші пластинка қойып, жақты кеңейтіп, брекетке дайында көрек. Ал брекет 12 жастан асқан балдарға тұрақты түстердің барлығы қойыла, шығып болғаннан кейін, түбірлер қалыптасып болғаннан кейін қойылады. Брекет желімі тіске зиян ба? Желім тіске зиян емес, брекет зиян емес, сіз сұрағыңыз өте орынды. Көбісі брекет қойғаннан кейін тістің бәрі құртап кетеді, жаман болып кетеді, клей қап кетеді, жоқ, ешқайсысы қалмайды. Барлығы брекет біткеннен кейін тістің барлығын брекет шешіп, желімді өзі арнайы полировочный резинамен алынады, чистка істелінеді, тістің орны қалмайды. Тісте брекеттің орны қалмайды, желімде барлығы алынады. Науқастың өзіне байланысты, науқас тісті тазалап жуу керек. Брекеттен соң тіске қандай күтім жасау керек? Брекет қойғаннан кейін тістік күнделікті үйде зубная паста, щетка мен жақсылап тазаласа болды. Брекеттің арнайы тазалайтын зубная щеткасы бар. Ол зубный жаңағы үй ёршик деген де бар. Жаңа зубный нит деген бар, жіп бар өзі, солармен тазалайды. Өзінің арнайы техникасы бар, брекетті жуу техникасы бөлек, ал брекет жоқ пациенттер, науқастардың тіс жуу техникасы бөлек болады. Оның бәрін біз айтып түсіндіріп брошюрка береміз. Брекетке дайындық кезеңі қалай өтеді? Жапсырамыз, одан кейін оған дуга деген бар, ортасына қойылатын, дугасын қойып, арғы резинкамен жаңа подтяжкасап тартып қоямыз. Науқасқа барлық не істеу керек, не қылу керек, оның барлығын правиласы бар, түсіндіреміз. Науқас ай сайын келіп тұрады, айын сайын келгенде бізде қаралу тегін. 58-400 теңге төлейді, ай сайын келіп қаралу тегін болады бізде. Науқас бір жылға дейін келіп жүреді, енді оның диагнозына байланысты 5-6 айда тіс тұраланады, арғы өзінің ретенционный период уақыттары бар. Науқас ай сайын келіп тұру керек. Бір жылда тұраланып біткеннен кейін, шешкеннен кейін брекетті, одан кейін де тісінің артына қисайып кетпеу үшін ретейнер, ретенционный пластинка деген қойылады, ол кезде де әр квартал сайын келіп тексеріліп тұрады. Пластинкалар, яғни балалардың 6 жасқа дейін, 12 жасқа дейін брекет қою, қоймауының өзіндік жолдары бар, иә? Қанша жасқа дейін брекет қойылады? Брекет негізі 12 жастан асқан балдарға қойылады. Тұрақты тістері сол 12 жаста қалыптасып біткеннен кейін түбірлерін бәрі қойылады. Ал 12 жасты күтіп жүрмей негізі, оған дейін дәрігер ортодонтқа келіп көріну керек. Не үшін? Себебі 12 жас барлығын қалыптасқан 12 жаста болып брекет қойылады деп. Жоқ, ол бірінші келіп тісін емдеуге ғана бармай, ол тісі емдейтін дәрігерлер бөлек, ал ортодонт дәрігерлер бөлек болады ол. Ортодонт дәрігерлерге бірінші 6 жастан бастап бізде пластинкалар қойылады. Егер тісі қисық болса, 6 жастан бастап қойылады. Ал прикус деген бар, жағы қисық болса, егер тістесуі қисық болса, баланы 3-4 жастан бастап дәрігер ортодонтқа көрсету керек. 6 ай сайын дәрігерге көрініп тұру керек. Ал ортодонтқа ол көріну ол бөлек, ол тіс дәрігеріне емдеуге бөлек, ортодонтқа бөлек көріну керек. Пластинка деген қойылады кішкентай жастан бастап, ал пластинка деген ол жақты кеңейтеді. Мына тұрақты тістер негізі жақта орын жоқ болғаннан кейін тістер қисаяды. Жақта орын жоқ болғаннан кейін, ал бұл пластинка деген тістерді жақты кеңейтіп, тістерді брекетті ары қарай тістер жуынбай брекетті орнына түсіру үшін дайындайды пластинка. Пластинкалар деген мынандай болады түрлері. Осы екі астыңғы жақ, үстіңгі жақ түрлері болады. Бұны да енді әр науқастың диагнозына қарай қойылады.
біз білетінде брекеттің бірнеше түрлері бар. Өзіңіз атап өткенде металл, жаңа керамика. Соларды детальный көрсете аласыз ба? Мынау қандай, мынау қандай? Одан кейін жаңа карис деп жатырсыз, одан кейін зубная щетка деп жатыр. Жаңа брекет қойғаннан кейін де оның тазалалу жолдары бар. Яғни күнделікті щеткамен жууға болмайды деген сынды ережелер бар, иә? Сол туралы толықтырып өтсеңіз. Брекет жүйесінің түрлері, міне металдық, металдың өзінің түрлері бар. Көптеген металлический металлдық брекеттер, одан кейін металлический самолий грюйш деген бар, міне керамический сапфировый түрлері бар, мінекей осындай болады. Бірінші бұл брекетті орналастыру қою үшін бірінші ауыз қуысы санасы жасалған болу керек пациенттің, емделіп диагнозы бәрі жақсы болу керек. Науқас келеді, брекеттің жаңа тісін тазалап, бірінші мына жаңа протравка істейміз, тісін тазалаймыз. Ол протрав бұл дегеніміз тісті ауыз қуысы майлы болады ғой. Мына тістерді майдан тазалау үшін осы протравка істелінеді. Одан кейін бонд жағамыз, мындай бонд клей, иә. Бонд жағамыз, одан кейін пломбировочный материалмен брекеттерді жабыстырамыз. Брекет жабыстырып болғаннан кейін ол брекеттің ортасынан да доға өтеді. Осыны доғаларды лигатуралармен байлап қоямыз. Лигатураны түрікіп, резинный металлический лигатуралармен байлап қоямыз. Одан кейін ай сайын науқас келіп тұрады. Ол брекет қойып болғаннан кейін біз түсіндіреміз. Бұның да әртүрлі щеткалар болады. Жаңа тазалық үшін, жаңа зубная щетка дейміз ғой. Бұлардың да әр тістің науқастың тісінің размеріне қарай, тістерін үлкен кішісіне қарай щеткаларында размерлері болады. Түрлері көп щеткалардың. Оның бәрін түсіндіреміз. Қолына брошюркаларын береміз. Қалай не істеу керек екенін түсіндіріп айтамыз. Науқас бір жыл бойы келіп жүреді. Әр ай сайын келген кезінде біз науқасты өзіміз қадағалап көріп тұрамыз. Тазалығын, қалай тазалап жатыр, тістер карис болып жатыр ма, болып жатқан жоқ па. Біткеннен кейін науқас тісі тураланып, тісінің артына ретейнер қойып, ретенционный пластинка, именно каппа деген бар, бізде осындай каппаларда жасалынады. Бұл брекет шешкеннен кейін қойылады. Бұл не үшін керек? Бұл тіс арғай қисайып кетпеу үшін, тістерді ұстап қалу үшін. ДЦП аутизм сал аурулармен диспансерлік есепте тұратын балалардың тіс ауруларын бір мезетте емдеу жолы үшін жалпы жансыздандыру қолданылады. Масочный ингаляциялық нархоздың артықшылығы науқас емнен соң өз-өзіне тез ақ келіп, оянып, өз аяқтарымен қайтады. 8 ай көлемінде 50 науқасқа ем-дом жасалынған көрінеді. Иә, қалалық стоматологиялық емханада қала бойынша бізге ғана осы жалпы жансыздандыру, жаңа сіз айтпақшы, нарколог жасалынады. Ол біз емханада тек қана жаңа мүгедек балдар, солардың ішінде ДЦП, аутизм ауруларымен ауыратын балдарға осы енді жасаймыз. Ол кезде жалпы жансыздандыру беріледі. Ане жаңа дәрігер анестезиолог, стоматолог және көмекші медбикенің көмегімен бірге жасалынатын ем. Ол кезде бір сәтте ауыз қуысындағы барлық тістер емделеді. Және жылынатын тістері болса, 2-3 тістен артық тіс жылынбайды. Себебі ауыз қуысында жаңағы қан айналымының өте көптігіне байланысты қан кету болуы мүмкін, сондықтан біз 2-3 тісті ғана жыламыз. Ауыз қуысындағы барлық тістерін бір мезетте емдеп, пломбаларын салып береміз. Ауыз қуысының шырыштығы батының қабыну және жедел ұшықты стоматитті, автозды стоматитті емдейтін арнайы мамандар да бар. Бұл кабинетке күніне 15-17 ауруға дейін қаралып, емін алып қайтады. Біздің бүгінгі келген науқасымыз ол ауыз қуысында афталы жаралардың пайда болуынан келіп, шағымданып, соның емін қабылдауға келіп отыр. Стоматиттен сақтану үшін ол вирусты ауруға жатады, сондықтан оны қалаға вирусты инфекция келген кезде барлық аурулар контакты түрде жеңіл-желпі ауырып өтеді. Сәл ауырлау кезеңдері 1-3 жасар балаларда жиі кездеседі. Жоғары адамдарда ол емделіп күтінбегендіктен созылмалы қалпында бізге келеді. Емдеу жолы профилактикалық ем кезінде ауру жүріп жатқан кезде балаларды таза ұстау керек біріншіден. Бөлмелерін таза ұстау керек, ауыз қуысының 0,25% оксалинді мазын жағып қою керек. Общий иммунный системасын жақсартуға тырысу керек мамалар. Ал енді бала уже ауырған кезеңде болса, әрине дәрігерге көріну қажет.
Көзді қырақты көрермен ескеру керек. Кесілген тіске қатысты дерттің шипасын осы ақ халатты абзал жандарға жүгінеміз. Алайда қоян жырық қасқыр таңдай деп естіп жатамыз. Яғни ерінің жырық болуы таңдайдың жаңағыдай тесік болуы деп жатамыз. Оған қатысты дәрігерлер қандай пікірде, қандай ем-дом түрлерін қолданасыздар? Бұл емханада, яғни қалалық стоматология емханада реабилитация бөлімі бар оңалту орталығы. Осы бөлімде арнайы жаңағыдай ақаумен туылған балаларды, жақпет аймағымен туылған жаңағы қоян жырық болып туылған балаларды емдейтін кабинет. Бұл кабинетте, яғни жаңағы туылған нәресте балаларды перзентханада жақпет аймағы хирургы толық тексерістен өткізгеннен кейін бізге жолдамамен жібереді. Біз баланы қабылдап алып, барлығын жағын жаңағы несін тексер болғаннан кейін балаларға жаңағы дұрыс ему үшін, дұрыс сору үшін, дұрыс тамақтану үшін арнайы обтураторлар дайындап шығарамыз. Бұл обтураторларды, яғни бала келген кезде аузына арнайы кигізіледі. Ол үшін бірінші біз қалып алып аламыз баладан, жаңағы слепок аламыз, қалып аламыз. Содан кейін оны бір 2 сағаттың көлемінде дайындайды. Сол 2 сағаттың ішінде біз баланың толық жаңағы құжаттарын дайындап, компьютерге тіркеп, ата-анасына толық түсіндіреміз. Қай жағдайда келу керек, қалай қаралу керек, қалай күтім жасау керек деген сияқты барлық мәліметтерді толық беріп отырамыз. Бұл жерге бізге жаңа қаралатын балалар туылғаннан бастап 18 жасқа дейінгі балалар. 6 айға дейін келіп, айма-ай келіп көрініп отырады. Неге? Өйткені баланың жағы ай сайын өсет. Сол өскеніне қарай біз жаңағы обтураторды ауыстырып отырамыз. 6 айға жеткенде жаңағы баланың толық жаңағы анализдерін тапсырады да, қан талдауларын тапсырады да, соған қарай баланың жаңағы жақпет аймағы хирургы ернін тігеді. Ернін тіккеннен кейін де 2-3 айдай бала біздің бақылауымызда болады. Жаңағы ерні толық жазылғаннан кейін оған уже біз қосымша таңдайына жаңағы обтуратор жасап береміз. Таңдай ашық болады ғой. Обтуратор бұл арнайы пластмассадан жасалынады. Оны техниктердің өзі дайындайды. Біз тек қалып алып береміз. Арнайы техник мамандар бар. Сол кісілер дайындап шығарады. Бұл туылғаннан бастап, бізге тіркеуге алынғаннан бастап 18 жасқа дейін тегін көмек көрсетіледі. 18 жастан кейін уже бала кәмелет жасқа толғаннан кейін, ол жастан кейін жаңағы ақылы түрде, егер қажет болып жатса. Ақылының құны бұл пластинкалар шамамен 15 000-20 000 арасында. Көлемінде, иә. Ал одан кейін жаңағы әдемілік үшін қойылатын жаңағы брекеттер бар, олар 50 000-нан жоғары. Өзінің сапасына қарай бөліне береді ғой. Ал мына обтураторға келетін болса, жаңағы таңдайына бөлек обтуратор жасалынады. Бұл обтураторды бала 1 жасқа дейін тағады. 1 жастан кейін балаға жаңағы организм толық қалыптасып біткеннен кейін таңдайын тігілу қажет. Ол таңдайдың тігілуі де жаңағы баланың денсаулығына қарай, анализдерінің қорытындысына қарай жаңағы дәрігер-хирургтың хирургпен бірге жүзеге асатын дүние. Операцияны жасап болғаннан кейін бала әдеттегідей бізде 2-3 айдай бақылауда болады. Біз тек бала келгенде компьютерге тіркеп отырамыз, баланың жағдайы жақсы деп. Уже 1 жас пен 2 жас, 3 жастың аралығында баланың сүт түстері толық қалыптасып бітеді. Ол жағдайда балаға ешқандай пластинка қойылмайды. Тек бізде бақылауда болады. 3 жастан бастап жаңағы баланың тістері қисық шығатын болса, оларға мынандай мына арнайы пластинкалар дайындалынады. Бұл пластинкалар жаңағы баланың тістерінің тығыздығының орналасуына байланысты. Егер жақтарына симайтын болса, жаққа симайтын болса, ол әрине симайды. Неге? Өйткені баланың таңдайы тігіледі, баланың ерні тігіледі. Сол тігілгеннен кейін жағы кішкентай болып өседі. Соған қарай жақты кеңейту үшін, мына тістердің бәрі бір жүйеге ену үшін бұған арнайы пластинкалар дайындалынады. Бұл пластинкаларда жаңағы айтып өткенде 18 жасқа дейін тегін. 18 жасқа дейін әр ай сайын бала келіп көрініп отыру керек. Соған қарай жаңағы біз пластинканың ауыстыратын жерін ауыстырып, жаңа қосатын жерлерін қосып, өзіміз өзгертіп отырамыз. Имплантация дегеніміз жасанды тіс. Ауыз қуысындағы жылдар өте жоғалтылған тістердің орнын толтыру үшін арналған қазіргі таңдағы жаңа әдістердің бірі. Көп жағдайда науқастар
жоқ тістің орнын либо алма-салмалы протезбен, либо басқа да жанындағы тістерді егеулеу арқылы қойылатын мастовидный протез атты тістерді қойып жатады. Бірақ олардың бір минустары болады, жанындағы сау тістер егеледі, болмаса науқастар алма-салмалы протезбен жүргілері кемейді. Сол жағдайда бізге ойлап табылған қазіргі таңдағы жаңа әдістердің бірі ол тістің сүйегіне, былай айтқанда, жасанды тіс қою әдісі. Ол титановый металдан жасалынады, организмге ең бір басқа металдарға қарағанда қолайлы метал, отторжение минимальны, бірақ болып тұрады. Не дегенмен, ол жасанды тамырдың мақсатын орындайды. Оны орнатқаннан кейін үстіне болашақта отдельно независимый ешқандай тіске бекітілмеген отдельно коронка отырғызылады. Ол коронка тістің мақсатын орындап, уже науқасқа сәндік и функциональный дейді ғой, жаңағыдай шайнау нелеріне көмектеседі. Қазіргі таңда біздің рынокта корейский имплантанттар өте көп, израильский имплантанттар өте көп. Олар енді былай айтқанда бюджетный варианттар. Олардың бағасы әр клиникада әр түрлі 80 мың мен 120-130 мың арасында варьируется, ойнап тұрады. Ал немецкий, американский имплантанттар, олардың енді алыс жерден келетін болғаннан кейін, сапасы сәл жоғары болғаннан кейін, олардың бағасы кете береді 100 мыңнан жоғары. Ата-аналарға айтатын бір үлкен ақыл кеңес, нәресте өмірге келгеннен бастап, 6 айлығынан бастап астыңғы 4 түсі және үстіңгі 4 түсі пайда болады. Сол кезден бастап тісті уже тазалауға ата-аналар кірісу керек. Бірінші кезде мынау марль дейміз, марльменен тазалап, одан кейін жас баланы бірден тісті қалай күтіп сақтау керек екені, тіс шөткісіне. Қазір өте көп детский пасталар көп, олар әрі тәтті болады, сондықтан сонымен тісті тазалауды үйрету керек. Оны жұтып қойса да ол зияны болмайды ол тістің. Сондықтан гигиена полустерта ол ең керегі профилактика. Егер біз баланың жастай тісін тазалап үйретуге тәрбиелесек, олардың тісін еш уақытта құрт жемейді. Оны тіс шегі болмайды тісте. Сондықтан біз ата-аналарды балалардың тісін профилактикалық сауықтыруға шақырамыз.